Қаламыздағы Қазыбек Нұржанов атындағы жеңіл атлетика манежінде Орталық Азия елдер арасында өткен екінші чемпионат жеңімпаздары мен жүлдегерлеріне құрмет көрсетілді. Жарыс 14-18 мамыр аралығында Ташкент қаласында өткен. Чемпионатқа 400-ден астам спортшы қатысты, оның 12-сі Қарағанды облысының спортшылары. Ташкент қаласында өткен Орталық Азия чемпионатында біздің Қарағанды облыстық жеңіл атлетика спорт мектебінен 4 спортшы қатысып, 4-теуі де жоғары нәтиже көрсеткен. Қарағандылық спортшыларымыз ортақ ұпайды еселеуде де көш бастаған. Қазақстан бойынша жалпы нәтижемен келетін болса, біз бірінші орын алдық. Соның ең үлкен үлгісін, ең үлкен нәтижесін берген Қарағанды облысы. Және де мен мысалы Қарағанды облыс бойынша негізі куратормын және жеңіл атлетика бойынша. Сондықтан бізде 9 бала барды, 9 баланың 9-ы нәтижесімен қайтты. Емель Тисин қарағандылық жеңіл атлет. Орталық Азия елдер арасында өткен чемпионатта ол 100 метрлік эстафетада бірінші орынды иеленген. Я занимаюсь легкой атлетикой около 7. Менің жеңіл атлетикамен айналысып жүргеніме 7 жылдай болды. Орталық Азия чемпионатына алғаш қатысуым. Қарсыластарым да қарымды спортшылар болды. Алғашқы жарыс болғандықтан ба, қобалжуда қиындықтар да туындады. Мен тек эстафеталық жарыста жеңіске жеттім. Тамаша әсер алдым. Емельдің бапкері Андрей Агеев шәкірттерінің жетістіктермен бөліскен жаттықтырушы, бұл чемпионат додал жарысын тек бастамасы ғана дейді. Жеңіл атлетикадан болашағынан зор үміт күттірер спортшылар бізде жетерлік. Сол спортшылар алда жаңа рекордтар орнатуға қарымды дейді бапкерлері. Ими были показаны следующие результаты. Барлық спортшылар медальға қол жеткізді. Қазақстан Республикасының негізгі деген үш жоғары жетістігін көрсете алды. Олар Сидрахман, Нұржан, Куликов, Павел және Зубриева, Милана. Олар Қазақстан рекордын орнатты. Бірнеше жеңімпаздарымыз алтын медальді қанжылғалап қайтты. Жалпы біздің спортшылар жарыста тамаша нәтиже көрсетті. Биіктікке секіруден Арина Малюгина бірінші орынды жеңіп алды, ал Анастасия Кучина биіктікке секіруден күміс жүлдені иемденіпті. 800 метрге жүгіруден екінші орын алған София Ким де күміс жүлдемен оралды. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер спорттың бұл түрінен зор үміт күттірер спортшыларымыз алда бірқатар байрақты жарыстарда ел намысын қорғамақ. Бақыт Құрматова, Мейіржан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-арна.